күн құрметті достар, сіздермен бірге жастар лайф бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Ахмет Аманхан. Біз дәл қазір Қазығұрт ауданындамыз. Мұнда келу себебіміз Қазығұрт ауданына қарасты жастар ресурстық орталығы коммуналды мемлекеттік мекемесінің бүгінгі тыныс-тіршілігімен танысатын боламыз. Қандай қызықтар бар, қандай жетістіктер бар? Бүгін бізбен бірге болыңыздар. Ендеше бағдарламамызды біз бастаймыз. Құрметті телекөрермен, қазіргі таңда дін тұрғысынан сауаттылығы арттыру мақсатында түрлі іс-шаралар өтуде. Дәл осы шаралардың бірін Қазығұрт аудандық жастар ресурстық орталығы коммуналды мемлекеттік мекемесінің теолог мамандары ұйымдастырып жүреді. Дәл қазір жанымызда Болатын Мәлік есімді азамат отыр. Бұл кісі бүгін бізге қазіргі таңдағы Қазығұрт ауданының жастарының дін тұрғысындағы сауаты қалай екен, жалпы қандай жұмыстар атқарылуда, соған тоқталатын боламыз. Ал дәл қазір сұхбатымызды бастамас бұрын Қазығұрт ауданындағы жастардың дін тұрғысында ой пікірлері қалай, соған тоқталайықшы. Қазір таңда ауданымызда жалпы 42 мыңға жуық жастар бар. Оларды енді аудан көлемінде мектеп оқушылары арасында 1950 азаматқа сауалнама жүргіздік. Сауалнама барысында барлығы және де діни тұрақты көзқарасы керағар діни ағымдарға қарсы екендігін білдіріп отыр. Жалпы сол. Жалпы жат ағымдармен қалай күресесіздер? Мәселен, енді бала күнімізде мектепте арнайы имамдар келіп, түрлі ашық сабақтар өтетін. Қазіргі таңда діни сауаттылықты арттыратын дін тану сынды сабақтар бар ма қазіргі таңда? Қазіргі таңда білім беру мекемелерінде 9-шы сынып оқушылары арасында дін тану пәні бойынша сол мектептің мұғалімдері сабақ береді. Алайда біз өзіміздің арнайы жұмыс жоспарымызға сәйкес ауданда 77 білім беру мекемесінде ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Онда арнайы өзіміздің ауданымыздың депутаттары бар, ауыл ақсақалдары, ауыл билері және дін тану теолог мамандармен арнайы сол діни ағымдардың алдын алу бойынша мектеп оқушыларымен түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Жалпы қазіргі таңда жыл басынан бері 68 білім беру ошақтарында кездесу өткізілді. Онда 4760 жасымыз қамтылды. Соларға түсіндіру жұмыстарын жүргізіп өттік. Жыл соңына дейін жалпы 77 білім беру мекемесін толық қамтимыз. Жалпы арнайы мектептерге барған кезде білім алу ошақтарына ол жерде басым көпшілігі мектеп оқушылары әлі діннен мүлдем хабар жоқ, діни сауаты былайша айтқан кезде мүлдем қалыптаспаған. Ол балаларға ең бірінші қандай основа деп айтайық қой, енді негізін қалай қалауға болады, үйден бастаған жөн ғой. Енді ата аналарға қандай кеңес айтар едіңіз? Жалпы тәрбие тәрбиесінен басталады ғой. Атам қазақ бекерге айтпаған, тәрбие тәрбиесінен басталады. Енді жалпы сол мектеп оқушыларына өзіміздің ата-бабамыздан қалып келе жатқан салт дәстүр, соларды құрметтеу, сол салт дәстүр бойынша ұстанымдарды ұстау, және де ол жерде 9, 10, 11-ші сыныптарға сол сыныптарға түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Себебі 9-дан кейін колледжге кететін бар, 10-дан кейін жоғары оқу орындарына түседі. Сондықтан түрлі ағымдардың жетегіне кетпеу үшін ол ағымдардың өздерінің көзқарасын қалай, көзқарастары қандай, сонымен қоса өзіміздің ұлттық құндылықтарымызға қарсы шығып жатқан қандай мәселелерді қарсы шығып жатыр, сол жайлы түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз біз тарапымыздан. Енді ата-аналар тарапынан өздерінің белгілі бір өзінің отбасы төңірегінде арнайы өздерінің тәрбиесін беріп жатады, оған да куә болып жатырмыз. Негізгі мәселе сол отбасы және ұлттық құндылықтарды сақтау арқылы біз өз өзімізді түрлі кері ағымдардан бойымызды аулақ ұстаймыз. Жалпы кері ағымдар, олардың алдын алу, олардан жаңағыдай сақтану, жаңағыдай жат ағымның жетегінде кетпеу деп айтып жатамыз. Ал осы тұста дәл қазір біздің көрермендеріміздің басым көпшілігі жастар. Сол себептен айтып өтейікші, кері ағым дегеніміз не? Діни тұрғыда оның нақты белгілері қандай болады? Қалай байқаймыз? Болмаса жаңағыдай арнайы бір кітаптарды оқып жүргеннен байқауға бола ма?
кандай да бир жаңадай амин деген кезде байкауга болот, мейли бир кандай да бир белгилери бар? А, осыдан бир жыл алдын энди керагым мүшөлөр арнайы өздөрүн сырткы бейнеси сахалды, бала кыска болуп келетин. Жана да өздөрү бир белгилүү бир ғимараттарда белгілі бір ортада өздерінің уағыздарын емін-еркін жүргізетін. Ал қазір кесек, қазір олар өзіміз сияқты, қазір сақалы жоқ, ұзын балағы өзіміздікіндей болып келеді. Жалпы енді қазір оларды анықтау үшін және де діни білім міндетті түрде жастарға қажет болады. Діни білім міндетті түрде қажет болады. Оны анықтау үшін сонымен қоса және де әлеуметтік жерлерде, интернет жерлерінде көптеп олардың уағыздары таралуда. Қазір біз жастарымыз TikTok болсын, Instagram, Facebook әлеуметтік жерлерінде олардың уағыздары міндетті түрде жүреді. Соларға кіріп кетпеу мақсатында арнайы жұмыстар да жүріп жатыр олармен. Бұғатталып жатыр құзырлы органдар тарапынан. Дегенмен де олардың әлеуметтік желіде өте сақ болу керек деп ойлаймын. Олар қандай белгілері бар? Өздері жаңылдық белгілері діни тұрғыдан намаз оқу үлгілері біздің имам Ағзам Абу Ханифа мазхабы бойынша басқаша болып келеді. Жаңылдық талтайып тұру, әминді іштеміз, дауысын шығарып айту, қолдана көкірек тұсқа бүйтіп қойып, жаңылдық сондай бір өздерінің үлгілері бар. Бұлар неге сұрап отырмыз, өйткені нақтырақ айтып көрсетсек, көп дүниенің алдын дәл осылай алдыға болады. Мәселен, сіздер мектеп аралап айтып жүрсіздер ғой, ал мынанда қаншама көрерменді пайдалана отырып, оларға да құлақ қағыс ретінде алдын алу мақсатында айтқанымыз жөн шығар деп ойлап отырмыз. Жалпы жат ағымдардың қаншама түрлері бар. Мәселен, жаңағыдай дін түрлері бөліне ме, әлде олардың үгіт насихаты басқа бола ма? Бұрын мысалға енді мектеп кезінде бізге былай түсіндіретін, шихат сөзін айтып түсіндіретін, шихат дегеніміз не? Оның негізгі түпкі мағынасы біз білгеннен мүлдем басқа екендігін айтып, сол секілді бір арнайы нақты түсінікті емес болатын, е? Сол секілді тағы да қосымша айтып өтіңізші көрермендерге. Жалпы былай ғой, діни ағымдар жалпы бір ұлттың бір ұлттық құндылықтарын жоққа шығару, салт дәстүр болсын, үлкенге құрмет, кішіге ізет деген сияқты, және де келіннің ата енесіне сәлем салу мәселесі бойынша Құран бағыштау, бет сипау бәрін бидғат, яғни болмайды, Аллаға серік қосу деп есептейді. Діни ағым жетегіне кеткен жастардың, не болмаса орта буынды азаматтардың белгілері жалпы ұлттық өзіміздің ұлттық құндылықтарға, салт дәстүрімізге біріншіден қарсы шығады. Келінің ата енесіне сәлем салуына қарсы шығады. Сонымен қоса анау әке шешесі намаз оқымаса оны кәпір дейді, істеген асын жемейді. Және де Құран оқу, Құран бағыштау өлілерге, онда Аллаға серік қосу деп есептейді. Сонымен қоса анау той жиындарда бет ашар бар, ондайларға бармайды, тек қана өзі оқшауланып белгілі бір сол ағымның мүшесіндегі азаматтармен ғана араласып, солардың ойларымен бөлісіп, солардың былайша айтқанда уағызын насихатын тыңдап, солармен тығыз қарым қатынаста болады. Ал бізде енді қазақта бізде ең маңызды нәрсе ағайын, көрші бар, жора жолдасы бар, той жиын бар, ондай нәрселерге мүлдем бармайды, қатыспайды. Жалпы дәл осындай жат ағымның жетегінде кеткен жастарға қалай көмектесе аламыз? Қоғам болып, ата-ана болып, ел болып, жұрт болып, ата-ана тұрғысынан айтайықшы, ең қарапайым үйде отырған ата-ана қалай көмектесе алады баласына? Үйде отырған ата-ана жалпы енді діни сауатты болса өзін білгенін баласына, ол ағымға кетпей атып баласының алдын алады. Ағымның, кер ағымдардың, сол және де басқа діни ағымдардың сол ағымы кетпеу жөнінде. Ал егер бала сол ағымның жетегіне кетіп қалған жағдайда, сол ағым мүшесі болған жағдайда ата-ананың бірінші несі, және де өзіміздің, және де ауылдың имамы бар, үлкен имамдар бар, ауыл билері бар, ауыл ақсақалдары бар, ағайындар бар,
сол әулеттің үлкені бар, солармен бірге жабылып, тығыз қоғам болып, жұмыс жасап, балаға түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, кері қайтаруға болады. Жалпы бір жатағына кеткен бала өзінен кейін қанша бауырын, жанындағы жора жолдастарын алып кететіндігін ескерсек, сол себептен де жұрт болып, жұмылып алдын алу керек. Қазіргі таңда сонымен қатар енді теолог мамандар, маман емес енді қазіргі таңда сәл болса да діни сауаты артқан азаматтардың барлығы әлеуметтік желілерде түрлі уағыздар айтып, жаңадай ақпараттарды енді дұрыс бәлкім енді өздеріне кейбір тұста ақпаратты дұрыс емес, толыққанды емес күйінде ел арасын таратып жүрген азаматтарымыз өте көп кездеседі. Сол себептен де нақты тексерілген қандай да бір жерден нақты жаңадай діни басқармамен бекітілген ақпараттарды ғана оқу үшін қандай порталдарға, я болмаса кімдерді тыңдаған жөн уағыздарын? Жастардың ғой, және жалпы мынау өзіміздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының өз мүфтиятымыздың рұқсат етілген сайттары бар. Muslim.kz, Azan.kz сол сайттарға кіріп, сол сайттардан кез келген Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының кез келген белгілі бір жаңағы имамдарымыздың, белгілі бір ұстаздарымыздың уағыздарын тыңдауға болады. Арман Қуанышбаев, Ерсін Әмре, Нұрлан имам, Нұрсұлтан ұстаз, өте Арыстан имам бар, Арыстан Оспан. Сол тағы басқа имамдарды тыңдауға болады. Өзіміздің рұқсат етілген Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы рұқсат етілген имамдардың уағыздарын. Жалпы жаңағыдай ең бастысы ақпараттың толыққанды дұрыс нұсқасын тыңдағаныңыз жөн, көрермен. Ал қазіргі таңда енді жастарымызға жаңада мектеп оқушыларына дін тұрғысында ата-ананы тыңдауға байланысты жоғарғы оқу орнына келе жатқан жас бүлдіршіндерімізге қандай ақыл кеңес айтар едіңіз? Жалпы ислам дінінде жалпы негізгі принцип ата-анаға құрмет қой. Ата-ананы кез келген бала болсын, ата-ананы құрметтеу керек. Себебі ананың аяғы астында жәннат бар дейді. Сол сияқты кез келген оқушы болсын, не болмаса оқуды бітіріп үлкен жоғары оқу орындарына түссін. Және ол бала үйленіп отбасы болсын, ол өзінің әке-шешесі үшін әлде де бала, сол себепті де әке-шешені құрметтеп, әке-шешенің айтқанын істеп, сол кісілердің ризашылығын алу керек деп ойлаймын. Разылығын. Тамаша. Алдағы уақытта дәл осы жастар ресурстық орталығы коммуналды мемлекет мекемесінің қызметкерлерімен бірлесе отырып, қандай жұмыстар жасау жоспарда бар? Алдағы уақытта арнайы өзіміздің жоспарға сәйкес биылғы таңда енді жалпы мынау жастардың арасында ұлттық құндылықтар, негізгі мәселе біздің мынау ұлттық құндылықтарымызды жастар арасында кеңінен насихаттау. Осы бойынша келешекте арнайы республикалық ақпарат насихат топ мүшелерінен жаңадағы жоғарыда айтылған имам ұстаздарымызды, имам ағаларымызды осы ауданға шақырып, сонымен қоса мынау спорт саласындағы үлкен азамат, үлкен ағаларымызды осы ауданға шақырып, арнайы жастардың басын қосып, сол жерде үлкен кездесулер өткізу жоспарда бар. Сонымен қоса көптеген іс-шараларымыз бүгінгі таңда да болып жатыр. Онымен ары қарай тағы үлкен қып, ауқымды қып өткізсек деген ниеттер бар. Тағы да бір тоқтала өтейікші. Осы уақытқа дейін танымал жаңағыдай дін өкілдерінен кімдермен кездесу өткіздіңіздер? Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы тарапынан өзімізге белгілі республикалық ақпарат насихат топ мүшесі Біржан Мақсұтов ағамыз, сонымен қоса Арыстан Оспанов ағамыз, және де Сарыағаш медресе колледжінің директоры Дінмұхаммед Сыманов ағаларымыз келіп, арнайы осы аудан жастарына ақпараттық түсіндірме жұмыстарын жүргізді.
Тамаша, дәл хәзер бізді таңдап, біз тамашалап отырған көрермендерге, жастар қауымына өзіңіздің теолог маман ретінде ақыл кеңесіңіз, пікіріңіз болса, мархабат. Құрметті Мағжан, сенген жастар, кері ағар діни ағымдардың шетегіне кетпеңіздер. Қандай да діни сұрақтарыңыз болса, арнайы орталыққа келсеңіздер, біз әрдайым теологиялық кеңестер беруге дайынбыз. Құрметті достар, ең басы қандай да бір сауал болсын, кез келген ойыңызда, көкейіңізде жүрген сауалдар болса, білікті мамандардың көмегіне жүгініңіз. Ең басы дұрыс емес ақпарат көздеріне жүгінгеннен, білмеген дүниеңізді сұрап, дұрыс ақиқат дүниеге қол жеткізген жөн болады. Бізде бар ақпарат осы, келесі кездескенше аман, сау болыңыздар.